Республикалық референдумға дейін 5 күн қалды. Мәжіліс депутаттары өңірлерді аралап, республикалық референдум маңызын түсіндіріп жатыр. Күні кеше Әулиеата өңіріне Ақжол партиясынан сайланған депутат Азат Перуашев келді. Депутат Жамбыл политехникалық колледжіне барып, ұжым қызметкерлері мен білімгерлерге үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Кездесу ашық пікір алмасу форматында өрбіді. Мекеме қызметкерлері елдің саяси өміріндегі өзгерістерден хабардар екенін және президент бастамаларынан оң өзгеріс, үлкен үміт күтіп отырғандарын жеткізді. Ал депутат әлеуметтік әділетсіздік, жемқорлық, монополия осы үш мәселе партияның сайлауалды бағдарламасында бар. Ал референдум осы кемшіліктерді жоюға бағытталған. Сондықтан бұл таңдау ашық бәсекелестікке жол ашады деді. Ендігі жолы жоғарғы аудиторлық палата Палата шығаратын құжаттың мағынасы басқаша. Бұл деген аудиторлық ревизияның нәтижесі болады. Яғни осындай фактілер жай есеп комитет шығарған пікір ретінде емес, бұл нақты ревизиялық құжат. Оның нәтижесінде осындай чөлөктер үстінде қылмыстық істі қозғауға болады, әкімшіліктік іс қозғауға болады, жауапкершілікке тартуға болады. Сондай-ақ референдум кезінде дауыс беру тәртібінде түсіндіріп, көпшілікті науқанда белсенді болуға шақырды. Республикалық референдум заңды болу үшін сайлаушылардың 50% қатысуы керек және қатысқандардың 50% жақтап дауыс беру керек. Мағжан Орынбасар, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.